Өлә, 8 мартқа протез сыйлайын да онда сізге. Ойбай, әже, өлә, өлә, әже, абайласаңызшы. Милана, Милана, енді не күліп отырсың? Сен телефон көріп отырсың ба? Дала кішкене салқын болып, бұлтты болып тұр ғой. Ана Медина әпшең үйге кірмей ма? Далаға барамыз ба? Кім? Қазір көре берші сен, біреу келіп тұр, көріп жүрші. Қазір, қазір. Ой, бір кім келіп тұр? Кім? Ешкім жоқ қой. Кім? Ей, Меди, сен ба? Иә. Кекір. Ей, деп келіп қойдың, біз енді Милана екеуміз шығайын деп жатырмыз. Қатты суық екен. Суық? Иә. Жаурадың ба? Шықпай қойыңдаршы. Неге? Үйде отырақ. Мам, ана жерде ше, далада кәрі бір әже жүр. Әже не болыпты? Жүрсе, жүре берсін, өзімен өзі жүрген. Ол пакеттермен жүрді. Е, көмектес, қызым ау деп айтты ғой маған. Саған көмектес дей ма? Иә. Дұрыс қой енді, көмектеспейсің. Үлкен кісілерге көмектесу керек қой. Мам, Ау. таяғы ұста, ұста жібереді еще маған. Кәрі ма, қатты? Иә. Е, көмектеспейсің ба енді? Әжелер затын көтере алмай, үйіне жете алмай тұрған да. Өлә, мама, көрші, мен ұрлап кетші. Ойбай, әжелер қаяқтан ұрлайды? Қойшы, өзіме өзі таяғын ұстап алып, балдақпен әрең жүрген сені ұрлап кетеді дейсің ба? Қойшы. Қойшы деген несі? Мен кеттім. Е, өзің көр онда. Сен сені қарғап сөйтіп жүрген болса ше, сол сияқты балтақ ұстап, қазір бүйтіп әже болып атпа, бүйтіп ойбай деп. Бопты, мақұл, қойшы, көресің да. Давайте ойнап отыра беріңдер, мақұл ма? Қазір мен кухняны жинастырып келейінші. A few moments later. Не көріп жатсың? Ей, көре берші. Ей, мен не болып кеттім? Мен? Мама! Мен әжеге болып кеттім ба? Милана, шақырма. Жаңа әжеге көмектеспеппін ғой енді. Ой, мен әже болып кеттім ба, не? Нешеде мен жасым енді? Әже болып қалып кетемін ба енді? Біреу көріп көрсе, күледі ғой. Ей, мама, шақырма, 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 шақырма. Мама қазір көрсе, күледі. Мама келе жатыр. Ей, біз әжені ойнап жатырық қой. Ойнап жатырық дейді. Енді ашшай, көр енді, не ойнап жатқан. Милана не айқайлап жатыр? Милана, кім енді, әшең, кән? Әже жоқ. Кән? Әже бар, әже. Әже ба? Жоқ, қалай? Кән, әжесі несі? Өлә, Меди, неге күткенсің? Әже болып кеттім мен. Әже, мені танып тұрсың ба? Ай, көзім де көрінбейді. Атың кім еді? Өлә, мынау. Че, аты әже бол? Әже болып кеткен ғой мынау. Өл, сонша қалың киім киіп, гамаш киіп алған ба? Жоқ. Не болды? Пранк істеп жатсың ба, ойнап жатсың ба, Медина? Ей, Медина емеспін мен. Өлә, дауысы да өзгеріп кеткен ғой. Өлә, шаштарың бәрі ағарып, қастарың ағарып. Ей, Немене, жасың 100-де ма, немене? Бізге енді келе. Өлә, е, Меди, ойнап жатсың ба? Қашында ши. Жатай, бел. Белі ауырып жатыр, сүйектерің қақсап, сырқырап жатыр ма? Иә. Не, 100-ге келген Аяқ. әжелер сөйтеді ғой. Тоңып қалды. Е, не қарап тұрсың? Өлә, ұрсайын деді ғой мынау маған. Сен менің мамамсың ғой енді, иә? Ой. Кімнің әжесі болып, түсім не болып кетті өзі? Аяғымды жаңғыласай. Аяғың, ей, айтқанда, қыз, андай жүн носки бар, әжелер киетін. О, жақсы болды. Сол носкиді киіп алсай, аяғың жылы болады, тоңбайды. Ыстық су дайындап берейін ба қазір аяғыңа? Ай, шырағым, сөйтші. Әже болып кеттісің ғой сен енді, өстіп қаласың енді. Ә, кішкентай әже болып кеттің ғой сен, бойы өспей қалған әже болдың да. Енді киіп алайын. Милана, не істейміз енді? Қазір папаң келсе, не деп айтамыз? Білмеймін. Өлә, өлә, әже, көзіңіз көрмейді ғой, теріс киіп жатсыз ғой. Ай. Қазір очки бар еді мына жақта, очки берейін қазір сізге. Мінекей, мына очкиді киіп алсаңызшы. Көзіңіз көрмей жатыр ма? Ана носкиді теріс қарап киіп алдыңыз ғой. Дұрыс болды ғой. Көзім көріп қалды ғой. Жақсы болды ма? Иә. Айттым ғой. Өлә, болып жатыр ма? Нормально ма? Жылы ма? Иә. Аяғыңыз тоңбайды да, иә? Не қарап тұрсың, ей? Мә, Медина, Медина деймін ба енді, не деймін сен, әже деймін ба, бабулька дейміз ба, не дейміз енді? Үсті қалып кетесің ба? Не істейміз енді? Білмеймін. Өлә, енді сенің оқырмандарың, подписчиктерің күлетін болды ғой. Қараңыздар, таза әже болды. Жасы 100-ге келген, қартайып, аяқтары қақсап, сырқырап, түрін қарасаңыздаршы әженің. 100-ге келген Ей, әже бар. тәттей. Өлә. Қайтады, әкеле берме, әкеле берме. Аузыңа тағасың ба? Қайтесің? Енді көрсетіп жатырмын ғой енді, қастарын қараңыздар. Әже, енді ұрыспаңызшы енді, бұл блог қой, блог. Шай берсе әжеңе бұдан да. Өлә, әжелер шай ішеді айтқандай, иә? Жұмсақ нәрсе бер. Жұмсақ. Тісің өтпейді ғой, иә, әже? Иә. Тән тісің қалған ба өзі? Ой, о, тісіңізден тіс қалмапты ғой. Ей, я бұттып тұрсың. Өлә, шынымен ғой, тісің жоқ қой енді, әже. Протез өтпесе, протез. Протез? Иә. Бол, протез әперемін. 8 мартқа протез сыйлайын да онда сізге, әже. Қалсын ғой. Қалжың ғой ойнап жатырсың, әже. Тіс сап беремін ғой, тіс сап беремін. Шай ішесіз ба? Шай дәмді шай. Шай, шайға ештеңе жоқ та. Тісіңіз өтпейді. Банан бар, банан жейсіз ба? Ой, бала жемеймін. Ой, бір ештеңе ұнатпайтын кемпір екен мынау да бір. Әже, жата тұршы, магазинге барып келемін мен, жарай ма? Ау, шырағым ау. Не дейді? Шырағым ау. Шырағым ау дейді. Әй, Кеш. шырағы, қарап тұр, әжеңе қарап тұр, мақма. Диваннан құлап бітпесін, тұра алмай жатпасын, мақма. Шығып мына жаққа. Милана, не болып жатыр? Құлағың жауып алыпсың ғой. Әже, әже, өлә. Сен кімсің, ей? Әже, мен ғой, қызыңыз. Әже, не ғой, мен ше интернеттен де көрдім да, сұрастырдым да. Болды енді, үстіп сіз әже болып қалады екенсіз. Болмаса ана әжені табу керек, соның қарғысын қайтарып, содан кешірім сұрауыңыз керек, соған көмектесуіңіз керек, сол кемпірмен бірге тұруың керек, сол кемпірдің үйін іздеп табуыңыз керек. Енді жүре аласыз ба, әже? Жоқ. Жүріңіз, барып енді кешірім сұрап іздейік та енді сол әжені. Жоқ, белім ауырып жатыр. Оля, онда әже болып қала беріңіз, көмектесе алмаймын сізге. Қала беріңіз, жарайды, қала беріңіз, әже. Ойбай, әже, өлә, өлә, әже, абайласаңызшы. Көмектесей. Болды, болды, әже, көмектесемін. Өлә, әже, сізге бір бал таяқ керек болды ғой. Болды, болды, ұстаңыз, ұстаңыз. Ойбай, мына әже де ауырсыз ғой, әже. Өлә, мына жаққа, орныңызға, орныңызға. Өлә, Милана, әжеңе көмектесші. Уф, шаршатып жіберді ғой. Ана әженің үйін табуымыз керек енді, жарай ма? Сәл тынығып демалып алыңызшы сіз, сосын барып әжені іздейміз. Қазір шай қойып қойдым, мына шайым қайнап қалды, көріп келейінші.